Кәсіп қылам деген адамға мемлекеттің де бүйрегі бұрып тұр. Былтыр Ақтөбеде еңбек бағдарламасы аясында берілетін қайтарымсыз грантты 350-ге тарта жас иеленген. Креативті жоба ұсынғандары аз емес, олардың қолынан шыққан бұйымдар қазір көптің сұранысына ие. Тоғжан Зархом қолдан бұйым жасауды бизнеске айналдыра білген жастардың бірі. Ал өнімі әдеттегідей қыз келіншекке тән тағам түрін пісіру немесе істігу емес, эпоксид желімі мен қатырғышты қолдану арқылы тұрмысқа қажетті заттар дайындау. Бұған дейін өзі жасаған көптеген ыдыс аяқтары мен қабырға сағаттары, әшекейлер және тағы басқа бұйымдары тұтынушысын тапқан. Әлеуметтік желіге жүктеген кез келген өнімі тез өтеді. Ал іс бастау үшін Тоғжан соңғы 3 жылдан бері тынымсыз еңбек еткен. Бизнес бастау жобасына қатысып, кәсіпкерлік негізін меңгерді және өзінің осы тың жобасы қайтарымсыз грант иеленуіне мүмкіндік берді. Ең алғашында өзімнің жақындарым көп тапсырыс берді. Дизайнерсің ба деп сұрақтар қойды, бірақ та ешқандай дизайнер емеспін, тек өзім оқып, жағы өзімнің оқыған білімнің арқасында осындай бұйымдарды жасап отырмын. Шығынды ақтайды, себебі бұндай бұйымдар Қазақстанда өте аз, және де бұл қолдан жасалғандықтан бұл өте жақсы бағаланады. Грант 27 жастағы өнерлі жігіт Нұрболат Молжігітовтің де кәсіпкер атануына септігін тегізді. IT саласының маманы соңғы жылдары 3D принтерді меңгеріп, мүмкіндігін пайдалануды ойлап жүрген еді. Алғашқыда бір құрылғы алып, одан шығатын дүниелерді жарнамалағанда тапсырыстың көп болатынын ойламапты. Тіпті үлгермеген соң қасына бір студентті көмекші етіп алған. Алайда сұраныс арта түскен соң мемлекеттік бағдарлама аясында ұйымдастырылған гранттар байқауына қатысып, 583.400 теңге көлеміндегі қайтарымсыз қаржыны ұтып алды. Қазір қауырсыннан кез келген бұйымды жасап шығады. Оның ішінде су бұру құрылғылары мен жеңіл және жүк көліктерінің қосалқы бөлшектерін де дайындауда. Кәсіпті үлкейту мақсатында соған көп көмегі болды негізі бұның. Маған образец или чертеж, ямаса басқа бір нәрселер болса, сол арқылы көшіріп, дәсінде қалып, үшті моделін жасап, сол модельдерді жасағаннан кейін, әкеліп, қандай маркада пластик жасау керек, қатты твердый или эластичный түр керек, сондаймен мен аппаратқа салып, соны құйып жасап бере аламын. Еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында 2021 жылы 348 азамат қайтарымсыз грантқа қол жеткізген. Көрсеткіш алдыңғы жылмен салыстырғанда біршама жоғары. Ал жобаларын қорғап кәсіпкер атанғандарға республикалық және жергілікті бюджеттен 200 миллион теңгеден астам қаржы берілген. Қайтарымсыз мақсатта болғанымен бір жыл бойы сұрауы да болмақ. Оған мониторинг жүргіземіз. Мониторингтің басты мақсаты ол деген алған гранттың қаражатын мақсатты пайдалану. Егер ол мақсатты пайдаланбаса, солай мониторингтің барысын анықталса, ол өз еркімен қайтарылуға жатады. Болмаған жағдайда сот жүзінде қайтарылады. Кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған бұл жұмыс жалғасын таппақ. Тәжірибе көрсеткендей, жобалар байқауында тек нарықтың талабы ескерілген бастамаларға басымдық берілуде. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.